Мемлекет башысының тапсырмасымен парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев Торғайда Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына арналған іс-шараларға қатысты. Ұлтына ғұмырын арнаған ұлы тұлға атты ғылыми тәжірибелік конференцияда сенат спикері ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың құттықтау хатын оқып берді. Сондай-ақ Мәулен Әшімбаев мерейтойдың қазақ үшін қастерлі Торғай жерінде аталып өтуінің айрықша маңызына назар аударды. Ол мемлекет басшысы ел дамуының жаңа тарихи кезеңінде өңірлерді өркендету мәселесіне баса мән беріп отырғанын, осы бағытта тиісті органдарға нақты тапсырмалар берілгенін және алдағы міндеттерді нәтижелі орындау үшін парламент жүйелі жұмыс жүргізіп жатқанын айтты. Мерейтой аясында Қостанай облысының Торғай ауылында Алаш арыстары Ахмет Байтұрсынұлы мен Міржақып Дулатұлына арналған ескерткіш ашылды. Ашылу салтанатында сенат спикері келі Торғай өңірінен ұлт тарихындағы көптеген ұлы тұлғалар шыққанын атап өтті. Ахмет Байтұрсынұлы қазақ тілі білімі мен әдебиеттану ғалымдарының негізін қалады. Ахаң төл әліпбиімізді жасаған реформатор. Қазақ тілі мен әдебиетін оқытуға қатысты маңызды оқу құралдарын жазды. Ахаңның саяси қайраткерлік қыры бір бөлек. Ол бұлт көсемі Әлихан Бөкейхан мен және Міржақып Дулатұлымен бірге алаш қозғалысының басында тұрды. Осылайша ұлтымызды қаламгерлігімен және қайраткерлігімен де егемендікке жетеледі. Осындай ардақты арысымыздың есімін ұмытпау, ұлт санасында жаңғыртып отыру баршамызға ортақ міндет.